Елімізде тауарларды электронды декларациялау ісі ілгерілеп келеді. Бұл туралы кедендік бақылауды ұйымдастыру басқармасының басшысы Қайрат Бөкішев айтты. Оның сөзінше, елбасының цифрлы Қазақстан бағдарламасын жүйелі түрде іске асыруға кедендік бақылаушылар ден қойып отыр. Осы заманға сай сандық технология кеденшілердің жұмысын едәуір жеңілдетіп, қызмет сапасын арттырды. Бүгін Біріккен Ұлттар Ұйымы сауда және даму жөніндегі конференциясы Асикуда бағдарламасының жетекшісі Фабрис Мие Алматы кедендік рәсімдеу орталығында болды. Фабрис Мие Юнктатпен бірлесіп тауарларды электронды декларациялаудың Астана 1 ақпараттық жүйесінің жұмысымен танысты. Бұл жүйе әлемнің 95 елінде қолданылатын Асикуда бағдарламасының негізінде жасалған. Айта кетейік, былтыр қазан айында транзиттік жүктерді рәсімдеу электрондық форматқа көшірілген еді. 1 қаңтардан бастап экспорттық, ал 1 сәуірден бастап импорттық тауарларды декларациялау электронды жүйеге ауысты. Мамандардың айтуынша, алғашқы нәтиже жаман емес. Мәселен, мегаполисте жыл басынан бері 11 мыңнан астам электронды декларация рәсімделіп, кедендік төлемдер 12%-ға артқан. Сыртқы сауда айналымына қатысушы адамдар бұрынғыдай өздері келіп, қағаз жүзінде құжаттарын әкеліп рәсімдеу жасамайды. Енді әркім өзінің офисінде отырып, электронды түрде жаңағы интернет арқылы осы программа бойынша кедендік рәсімдеу жасап, сол жерден автоматты түрде жүгін кедендік тазартудан өткізіп алады. Бұрын 2, 5, 7 сағат кететін бір декларацияны рәсімдеу үшін, қазір 3 минут, 5 минут жасыл дәліз бойынша. Кез келген жаңа жоба кезең-кезеңмен енгізілетіні анық. Сондықтан Қазақстанда әлі біраз жұмыс атқарамыз. Қазір біз кәсіпкерлердің қажеттіліктерін ескере отырып, осы жүйені барынша жетілдіруге тырысамыз.